Arma Ardaqta ayın Tölarnanın tikeli efirinde özek jardı xabarı. Mindetti əlumettik medicinalıq saqtandıru qorının qurulğanına qoldansıqa engenine 3 yıldan astı. Nätije qanday? Jalaqısına jırıp berip jatqan jurtçılık jüyenin jaqsılığın kör alıp jatır ma? Bugün xabarımızda talqılaymız. Bugünkü qonağımız əlumettik medicinalıq saqtandıru qoru Qızılorda oblıstık filialının direktörü Baxt Ismahambetov. Biz tikeli efirde jumıs jasap jatırmız. Kükeylerinizde kerneğen savallarınız bolsa bizben baylansıñızdar. Tikeli efir telefonu ekranın tömengi bölümünde körsetuli. Ağa, hoş geldiniz xabarımızga. Rahmet. Өткен аптада өзіңізге мәлім, ел президентінің қатысуымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті және де президент ол жиында мына денсаулық сақтау саласына жыл сайын бөлінетін қаржы көлемі артқанымен қордаланған мәселелердің де көп екенін тілге тиек етті. Соның бірінде осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін айтты. Жалпы сақтандыру жүйесі тиімді болмады деді президент. Нақты нәтиже жоқ деп шүйліккен болатын. Енді президенттің сөзінен байқағанымыздай, алдағы уақытта жалпы қорда үлкен бір реформа болатын сияқты, солай ма? Дұрыс айтасыз, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу кезінде 100 нақты қадамның аясында енген болатын білесіз. Ондағы мәселе ең бірінші кезекте қаржылық мынау тұрақтылықты нығайту үшін жасалынған дүние. Өйткені ішкі жалпы өнімнің алдыңғы қатарлы біз arasına kiremiz deb umtulup oturgan aldın qatarlı elderde densaulık saqtaw şığındarının ülüs salmağı ichki jalpı önümnin 6%-dan 12%-na deyin 13%-na deyin bolatın bolsa bizdin elimizde köp jıldar boldı biz 3%-dık jaña dengeydi jeñe almay jatırmız öte almay jatırmız yani osı dengeyde ärine jañağı qarjılıq turaqtılıqta nığaytuw maqsatında bul jüye engizilgen. Onun janında ärine mınau jumıs beruşi memleket jäne azamattardıñ öz densaulığına degen ıntımaktastığın, jawapkerşiligin küşeytüw, kalıptastıruw meselesinde kurulgan dünye bolatın. Üçüncüsü endi ol belgili mınau densaulık saktaw jüyesinde belgili bir jağdaydağı tiyimdiligin arttıruw üşin jasalıñgan bolatın. Sonuqtan prezidenttiñ sözün mıhiyat karap, tıñdap karaytın bolsa, jüyege қосымша қаржы келген президент айтып отыр. Ол енді факт. Бір екі цифр айтып өтейін. Осы мәмс жүйесі енгенге дейін елімізде денсаулық сақтау шығындарын жалпы айтқанда, бір ауыз сөзбен айтқанда, 1 триллион теңгеменен біз шешіп келдік. Енді шешіп деуге келін керемейді. Бір жылдың көлемінде ма? Бір жылдың көлемінде Қазақстан азаматтары тегін көрсетілетін медициналық қызметтердің барлығы 1 триллион теңгенің о жақ жағынан асқан емес. Енді 20-шы жылы мәмс жүйесі енгізілді. 17-шы жылдың 1 шілдесінен бастап жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлер бастап аударымдар жасауды бастады, естеріңізде болар. Сонымен 20-шы жылы іске қосылды. 20-21 2 жылды бірге алғанда орта есеппен салаға қосымша 1,5 триллион ақша келді. Sonda 1 trilyon burunğu büdjettin 1 trilyonu özgersiz kaldı. Üstüne 1,5 trilyon sonda 2,5 trilyon akşa boldı. Densaulık salasına kelgen. Bul degeniñiz ne? Bul degeniñiz salağa kosumşa karşı kelgenin körsetetin birden bir deyek. Onu talasu ana munawdın kaşet jok endi körünip turgan dünye. Prezidenttin sözinde de bul aytıldı. Salağa kançalık kosumşa karşı kelgenin esepteginin özünde kordun tiyimdiligi durs bolmadı dedi. Nege? Uytkeni 3 milyondan astam Kazakstan azamattarı mämis jüyesinin sırtında kalıp koyup otur. Kezinde 15-nji jılı zaŋ kabıldanğan міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Сол 15-ші жылы қабылданғанменен ол енгізілуі 20-ші жылға дейін шегерілді. Неге? Бірінші кезектегі себеп ол жаңағы айтылған 3 миллион халықтың мәмс жүйесінің сыртында қалып қойды. Ол дегеніңіз не? Ол дегеніңіз тәуекел, ол дегеніңіз қауіп. Сол баяғы жартас, бір жартас соғы әлі келе жатыр, көрдіңіз ғой. Сондықтан егер siz 2-3 yılda mesele jöndülmeytin bolsa, siz taktikanızı özgörtüğünüz gerek mi? Strategiyanı özgörtmeyiniz mümkün. No, taktikanı siz özgörtüğünüz gerek. Prezidentin aytıp otkan meselesi, mämistin, jaňağı jüyenin tiyimdiligin arttırudagı negizgi mesele, onun sırtında ana halk kalmaw gerek mi?
барлыгы камтылуу керек. Барлыгы камтылуу керек. 100%. Иә, камтылуу керек. Энди бул маселе кордун кызматкери талкылайтын маселе эмес негизинде. Ким айналышуу керек? Иә, бул мамлекет деңгээлде чечилетин дүйнө ғой. Бул өкмөттүн жумушу ғой бул. Көрдүңүз бе? Өкмөт осы ден саулык сактоо саласынын жүргүзүлөтүн негизги саясат боюнча барлык азаматтар тәвекелсиз, каупсуз жанагы айтылган мамсиздин ичине кирүү керек. Энди мисалга 3 миллион адам кирмеди, мамсиздин сыртында калып сактандырылмаган санатында жүр. Бул акпараттык түшүндүрмө жумуштарынын аздыгын билдире ме? Алде эмнени билдирет? Жок, олай эмес. Ол азаматтардын өзүнүн чечими бул. Бул азаматтардын кедейлер де бар го, э? Ону азыр айтам он тууралуу. Онун курамы ар текти, бирок айналып келгенде бул азаматтардын өзүнүн чечимине байланыштуу. Өйткөнү багана айттык го. Ынтымакташкан жоопкерчилик өз ден саулугуна деген. Иә. Барлык маселе сол кагыйдатта турбой, сол кагыйдат негизги кагыйдат го, көрдүңүз бе? Энди бүгүнкү таңда мисалы өзүбүздүн өңүрдү гана алып карайык. 136 1400 адам жүйөнүн сыртында жүр. Иә. Сону энди курулумун биз зерттемейбиз бен. Иә. Ким бар ичинде? Иә, кимдер? Сонун 93%ын алып карайтын болсок 12 айда соңғы бірде бір рет төлем жасамаған азаматтар. 12 айда соңғы 12 айда бірде бір рет төлем жасамаған. Көрдіңіз бе? Одан кейін жұмыскерлер бар. Жұмыскерлер, қазір жалдамалы жұмысшылар ше. Олар жаңағындай қызмет бабында өндірістік бір мәселе дұрыс болмай қалады. Иә. Беседержанияға жібереді, басқа қылады, анау қылады, мынау қылады, немесе дұрыс есептемейді, дұрыс не, осындай азаматтар. Оның ішінде жеке кәсіпкерлер де бар. Кешегі пандемияның кезінде қаншама кәсіп тоқтады. Есіңізде ғой. Иә. Кәсіп тоқтағанда олар алады тағы, оны жаңағы нөлөбойға қойса, бәрібір жарна төлеуге тура келеді. Олар алады тағы, сосын тоқтатып тастайды. Несін, иә. Осындай, оның ішінде жаңағы төлеуге шамасы келмейтін азаматтар да бар. Күйзелісте жүрген. А оның ішінде бүкіл жағдайы бар, бірақ ол принципиально төлемейтін азаматтар да бар. Сол бұлар антимәмші дейміз ба, не дейміз ба? Енді ол адамның өзінің бір саяси, немесе бір психология, ментальдық бір көзқарасы болады ғой. Билікке көңілі толмайды, жүйеге көңілі толмайды мысалыға бізде. Ол жаңағы идейный дейміз ғой енді. Идейный қарсылас, ол алады дағы мен төлемеймін оған. Мен аура қалсам, өзім қалтамнан төлеймін. Иә, ақылы емханаларға, басқа жерлерге барамын. Ол өзінің саналы шешімі ол өзінің. Иә. Енді бұрада мемлекеттің жаңа сіз айтып отырсыз ғой, не істеу керек? Иә. 3 миллион адам. Ол көп адам біздің Қазақстан үшін. Иә. Әр қазақ менің жалғызым деп жүрген жағдайымыз бар ғой енді біздің. 3 миллион адам деген ол ұшасына көп былайша айтқанда, орысша айтқанда. Барша қазақстандықтардың алттан бір бөлігі ғой. Енді солай болып тұр ғой, енді өз айналдырған 19 миллионымыз ғой енді. Бұл жерде жүйелі шешімдер қабылдану керек үкіметтің деңгейінде. Тіпті ол саяси шешімдер деп айтсақ та болады. Иә. Енді оны мен комментарий, пікір айта алмаймын оған, өйткені менің отырған орным, жасап атқан жұмысым, иә, өзім қорда жұмыс істеймін. Менің этикам, басқа әдеп мәселелері мені оған жібермейді. Мен енді оны былай істеу керек, өкімет үйту керек, бүйту керек деп айтсам, бұл әдепсіздік болады. Иә. Бірақ жалпы сөзбен, түсінікті сөзбен айтатын болсақ, жүйе барлық адамға бірдей қолжетімді болу керек, қалай болғанда да. Енді ол пайыз, мысалыға 85% деп қойды. Негізі бүкіл әлемдік жаңағы айтқан басқа баламалы жүйе жоқ қой енді. Жалғыз осы ғой енді бүкіл әлемнің келе жатқан жүйесі. 95% екен. Идеальный жаңағы, идеалды шама. Халықтың 95% мәмс жүйесінің ішінде болса, бұл идеалды шама екен. Яғни бұл жақсы деген сөз. Қалған 5% қалтасынан төлейді, басқа қылады, анау мынау ол ДМР жаңағы өз еркімен сақтандырылатын жүйе бар. Біздегі қазіргі мәселе 85 болу керек, бізге солай қойылған. Пайы таптың ғой енді, кезең-кезеңмен. Біздің неде өңірде 83%-да тұрмыз біз қазір. Иә, жалпы 2022 жылы 85%-ге жеткізеді деп межеленді. Межеленген. Бірақ енді жоспар орындалмады. Не себеп? Не себеп? Жаңағы айтқан мәселе, біріншіден жұмыссыздық бар. Кризис бар ғой енді. Бар, иә. Кризис ешкім алып тастайын, никто не отменял дегендей мәселе ғой енді. Оның үстіне президент айтып отыр ғой, халықтың күнкөрісі өте төмен. Төмен. Әсіресе сыр еліндегі жалақы төмен деп айтты. Айлық жалақы төмен.
Ya bizden başka jağın aytpay koyayın. Bizden dergelerimizin medbekelerde gana alayıkşı. Salada jumıs tep jürgen azamattar. O sonu 19 yıldan bastap köterile bastadı aylık jalak. Oğan deyin, ol da sol köpşilikpen birge 100 000, 150 000 menen ömür sürüp geldi o endi. Otbasın jağı asırap degen siyatta. Sonuqtan şamas kemeytin azamattar mindettirdi bar. Jumsız azamattar bar. Özünün jumısından ayrılıp kalan pandemiyanın kesirinden başka anau mınau biznesen ayrılıp kalan azamattar bar. Bular bar. Bu bunu barınça memleket jağı aytkan əlümettik kömek meselesinde bu kişilerde adaptasiya jasau kerek ömürge. Bırak osu azamattardın içinde jağı aytık koy 12 ayda bir de bir ne kalıp jasamağan. Onun içinde jağdaylar jaqsı azamattar bar. Tawıp turgan tabısı bar, başkası bar. Bırak onlar tölemeydi ötken sanalı özleri sonda şeşim kabıldı otur. Ya men onu tölemeyim. Eğer auratım bolsa men Мен со ауырган кезде өзүм калтамдан эм төлөп эмделем дейди. Я мына вакцинаны санал түрү салдырмайт адамдар сыяктуу. Сондай сыяктуу эн. Ол менин кукугум дейт. Жана аларга жеке адамдар мисалга, аларга эч кандай мажбурлуу чаралар карастырылмаган заң боюнча. Сондуктан ал кишилер өздөрү саналып өзүнүн чечимин кабылдап отур. Көрдүңүз бе? Я, онун ичинде энди ар түрлүү өмүр го энди, ар түрлүү жагдайлар бар, түшүп калгандар бар, жумуш деп жүрүп, страховка жана без содержания чыгып, акчасын төлөй элмей калган, башка бир аз маселелер бар, бирок негизинен жагы сезонный жумуш дейтиндер, ал шаруачылык жумушунда кыйын жагдайда калган азаматтар, көп балалуу отбасылар бар, негизинен ошо азаматтар. Энди жа сактандырылмаган азаматтар саналы түрдө барып жаткандары бар деп жатсыз го, сондай аракетке. Мамиске акча төлөмөй жаткандар. Энди бир кездери биз сактандырылмаган азаматтарды эмхананын эсигинен каратпай койгон кездерибиз болду. Азырда барбы? Сондай. Сондай. Ол жаңагындай тегин медициналык көмөктүн кепилдик көлөмү деген пакет бар, мамис деген пакет бар. Тегин көмөктү ала береди. Оган эмне кирет? Оган негизинен шугул жасалынатын. Операция, ДТП аягасынан жарахат, сосын вакцинация дейбиз го. Мисалы, жедел жардам чакырса келет. Жедел жардам келет, иә. Сосын мына емханалардагы кадыр тиркелип турган азаматтардын емханадагы негизги жумушу сол тегин медициналык көмөк. Сосын әлеуметтик маңызы бар науқасқа шалдыққан спискисин правительство, өкмөт белгилеп койгон. 25 түрлү кең тараган науқастар бар биздин жана. Давлениеси көтөрүлгөн, гипертония, башка анау мынау диабет деген сыяктан. Осы азаматтардын барлыгына тегин медициналык көмөктүн кепилдик көлөмү ол сактандырылды ма, сактандырылмады ма? Оган байланыштуу эмес, көрсөтүлө берет. Шугул ота кире ма? Шугул ота кирет. ТМК-га кирет. Сонда мамиске эмне кирет деген суроо өзүнөн өзү кетип тур го энди. Мамиске киретин негизинен кымбат туратын жанагы айтылган диагностикалык кызматтар. КТ, МРТ, ПЭТ дейбиз го энди, позитронно-эмиссионный томография, магнитно-резонансный томография. Сосын жаңағы қымбат лабораториялық тексерулер, сосын жоспарлы түрде ауруханаға жатқан кезде мәмс арқылы төленеді. Сосын жоғарғы технологиялық көмектер бар. Жүрегін ауыстырады, бауырын ауыстырады, немесе бір суставтарын ауыстырып жатыр буындарын. Осында жаңағы жүректің клапандарына операция жасайды, осы операцияның барлығы мәмстің ақшасынан жасалынады да. Сосын кез келген бір жерге барып бір обследование өтейін десеңіз мысалы тіпті қан алу анау мынау бәрі мәмске келіп тіреліп тұр көрдіңіз ба сондықтан жаңағындай сақтандырылу мәртебесін алу керек болады ғой енді алу керек жаңа сіз айт бір минут бізбен байланысқан көрерменіміз бар екен сауалына құлақ түрсек сәлеметсіз бе сізді тыңдап тұрмыз алло сәлеметсіз мен мына қонаққа сұрақ берейін деп едім мына айтып отқан сөзін мен бәрін естіп отырмын саламатсыз айтқа бұйырмаңыз мына қонаққа сұрақ берейін деп едім мына күн жаққа сіздерді тыңдап отырмын мынаның бәрі заңға сәйкес келіп отқан жоқ мен өзім осы жерде тұрған адаммын неше жылдан бері біз мен байқоңырдан звондап тұр кешіріңіз өзім пристав жетпекпін байқоңырда осы жерде тұрған адам емес российский поликлиникада кеше енді өзім жасым келген соң құрсын өзім қазағыма көшейін деп страхованы төлеп кәдімгі пенсиямнан ұстап тұр енді кеше жақында мені өзімнің қалтаммен өзім билет болдым қасыңа сапарабаздаушы адам алып алматыға клиника сабиноваға барасың деп мені жіберді диагнозын қойып берсін деп содан барғаннан кейін ол маған жаңағы
диагноз койды. Эгеге сүткү түштүм. Сол кисинин маган берген назначенен дарысын бермей отур. Сонда МСТ төлөп, небасымдын стена страхование төлөп, муну берген дарыга дарымды бере алмай отурм. Онун бир жагында жаңагы врачка син врачка көзүн сурап алыпсың деп мени кыйнап отур. Жасым 78-дик адам, мен көзүм ачык уккан адаммын. Мени үйтүп сандалтып отур. Энди прокуратурага сотко берейин десем, бул энди курсун деп кайта көрөйүз, катышпа деп өзүм акылга келип отурм. Өзүмдү өзүм уктаган чаккастап отурм. Мен ишетин дарымдан айырып отурм, бермейт. Ушотта отурм. Кеше ушотка алды, алмаса, Байкоңурдун алмасаса, ушотка алды. Энди нан ишкана ишетин 0,1 миллиграмм фенобарбитал деген дарымды бермей отур. Мен неше 52 жыл уктап осы дарыны ичип жаткан адаммын. Ауырмагам. Энди болсун дарым бермей атам. Мен не істеуім керек? Саған жауап беріңізші. Мен түсінікті, рахмет. Нақты сұрақ. Әрине, мұндай сұрақтармен бізге көп жүгініп жатқан азаматтар өте көп. Бұл жерде диспансерлық есепте тұратын науқас болса, Қазақстанда КНФ-ға кірген, рұқсат берілген дәрі-дәрмектің бәрін бұл кісілер тегін алу керек. Бұрада енді бір айта кететін мәселе, көбіне көп дәрігерлер әсіресе үлкен жерлерде обследование өткен кезде белгілі бір дәрі-дәрмекті тағайындап жіберуі мүмкін. Ол тағайындаған дәрі-дәрмегі тегін берілетін дәрі-дәрмектің тізімінің ішінде болмай шығуы мүмкін. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл кісінің жаңағы жанайқайын мен түсініп отырмын. Бұл жерде жаңағы жеке айналысу керек бұл мәселемен, зерттеп көруіміз керек. Байқоңырда тұратын болса, осы ненің Қызылорданың азаматы екен, бізге аты жөнін, телефонын, адресін берсе, редакцияға беріп қалдырып кетсе, біз өзіміз хабарласайық, барынша мүмкіндігінше өз заңының Қазақстанда қаралған нормативті документтерге сәйкес келетін заттардың бәрін біз орнына келтіруге бұл кісіге көмектесейік. Өйткені біздің қордың айналысатын тағы бір мәселесі қаржыландырудан басқа. Біз осы пациенттердің осындай жанайқайы болса, арыз шағымы болса, біз сонымен айналысамыз. Өйткені осы облыс деңгейіндегі осы кісілерге көмек көрсетіп отқан медицина мекемелерінің барлығымен біз келісім шартта отырғанбыз. Сондықтан біз келісім шартымыздың пунктінде бұл мәселелер көрсетілген. Егер пациенттер тарапынан жаңағындай мәселелер болатын болса, арыз шағымы болатын болса, біз мекемемен тікелей байланысқа шығып, бұл кісінің жаңа обращениесін біз аламыз. Сосын тіркейміз өзімізге. Сосын оның жеке нөмір береміз біз ол жүгінген арызына жеке нөмір тағайындалып. Сөйтіп, 5 күннің ішінде біз ол мәселені бір жағына шығаруымыз керек. Шешілетін болса, шешілетін жағына. Шешілмесе, біз аргументированный дейді ғой, ответін беруіміз керек. Сондықтан апайдың айтып отқан әңгімесін мен түсіндім барлығында. Қандай есепті тұрғаныңызды, қандай дәрі алу керектігіңізді, қай жерде қалай емделгеніңіздің бәрін біз тексеріп көрейік. Одан кейін біз өз тарапымыздан, қолымыздан келген көмегімізді көрсетейік. Біздің редакциямызға қайтадан хабарласып, өзіңіздің аты жөніңізді, телефон нөміріңізді қалдырсаңыз, біз Бақыт Мырзаның өзіне жеке ұсынатын боламыз. Енді бізбен тағы байланысқан көрерменіміз бар екен, сауалын тыңдасақ. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрсыз. Алло, саламатсыздар ма? Мен студия мейманына қояр сауалым бар еді. Жалпы тегін дәрі-дәрмектер тізімін қайдан алсақ болады біз? Енді емханалардағы дәрігерлерден сұрасақ, жөнді жауап бере қоймайды қайғайсыз болса да. Тағы бір сұрағым бар еді. Одан кейін құқығымызға қол сұғылған жағдайда қайда шағымданып, немесе хабарлассақ болады? Сол туралы ақпарат берсең жақсы болар еді. Жақсы, жақсы. Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден тегін дәрі-дәрмектің тізімін сіздің тіркелген емхананың өзіңіздің дәрігеріңіз беруге міндетті. Талап ете алады ғой. Талап ете алады. Ол жаңағы өзіңіз тіркелген емханада пациенттерді қолдау қызметі деген қызмет бар. Сол қызметке регистратура дейміз ғой, тіркеу орнынан жауапты адам алып, телефонмен хабарлассаңыз болады, өзіңіз барсаңыз да болады, сіздің барлық мәселеңіз сол өзіңіз тіркелген емханада шешілу керек. Егер де кейбір әртүрлі жағдайлар болады өмірде, егер оған қанағаттанбасаңыз, сіз біздің қорға хабарласуыңызға болады. Ол үшін жаңағындай тегін дәрі-дәрмектің ішіне не кіреді? Бізде де провизор мамандар бар. Қандай дәрі кіреді? Қай мекемеде қанша адам, қандай диспансерлік есепте тұр?
kanday dar alu kerek biz onun bärin qarap oturamız. Ya. Sonundan bizim qorğa xabarlasuğa bolat nemese jağanday nesin qaldırsa, atı jönün telefonun qaldırsa biz geri baylanışqa çıkıp bu kişiye toluğunan cevap beruge dayımız. Mümkündüğünçe cevap beruge tırsamız. Şimdi ja joğarda sözüñizde aittiñiz go mına kompüterlik tomografiya, MRT, UZI sıyaqtı aparatlar. Sol aparatlarga kigizde jazılgımız kelse 10-15 gün dep kizek kütüge tura gelip jatat. Şimdi bas ağırıp baltırı sızlağan adam der kezinde diagnozın bilip er qara emdomun alğısı keled. Onu dürüst, bilesiz. Dürüst, Bul 10-15 gün dep kizek kütü. Bul bizdegi teknologiyalardın azdığın bildire ma? Neni bildiredi? Dürüst, öte dürüst sorak koyup otsuz. Eki meseleni bildiredi o. Birinci, ümdastıru meselesi dürüst bulma mümkün. Aurulardın patogu koyu, ağın koyu. Al endi onun bärin jağında bez atkazını öz vaqtında tezdetip jağa süretin jerine jiberip oturu üçin определённый bir management kerek koy. Solay koy. Ümdastıru kerek. Ümdastıru kerek. Ya ikinciden jağa aytqan iri medicinal kural jabdık koy, точно süretin kıtıları. Kıtılardın jetkiliksizdigi burada. Birinci kezekte. Bizde bar bol problema. Bizde bar. MRT jağınan mesele dırstau. MRT жағы өте жақсы. Иә. Қазір түсіп жатыр, ашылып жатыр, жаңадан MRT-лар келіп жатыр. Ол жағына мәселе жоқ. Атап айтқанда осы компьютерлік томограф бізге жетіспей жатыр. Әсіресе ауданның тұрғындарына жетіспей жатыр. Қаланың мәселесінде де енді ұйымдастыру мәселелерінде біраз кемшіліктер бар. Біз бұл тақырыпты осыдан 2 ай бұрын болу керек. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылығының қатысуымен бүкіл емханалардың бас дәрігерлері 20 емхана жұмыс істейді. Қазір бізде 21 болды. Осы соңғы бір айда мәмспен келісім шарты бар, иә? Бар. Олар біздің зерек қорымызда тұр. Бізбен келісім шарт. Сол азаматтардың бәрін басын қосып, сосын жа КТ қызметін көрсететін фирмалар бар ғой енді. Иә. Сол фирмалардың бәрін басын қостық. Сөйтіп осы мәселенің бәрін 2 сағат бойы біз талқыладық. Сонда біздің байқағанымыз поликлиникадағы реттеп отыратын адам менен жаңағы КТ мұртыны түсіретін фирмалардың азаматтарымен арасында байланыс жоқ екен көп жағдайларда көрдіңіз бе? Сосын жеткіліксіздік ол енді көзге көрініп тұрған дүние. Әрине облыстық денсаулық сақтау басқармасы жергілікті атқарушы органдар бұл мәселені шешіп жатыр, бірақ бірден болмайды ол. Бірден болмайды. Өйткені мысалы қаланың өзіне мысалы 10 компьютерлік томограф ашып қойсаңыз да жетпеуі мүмкін. Неге? Өйткені біздің қордың тарапынан филиал біз көріп отырмыз ғой енді өзіміз распределение жасаған қаржымыз бар ғой азаматтардың КТ мұртыдан өтуіне бөлін сол қаржымыз біздің жұмсалмайды ғой жылдың аяғына дейін бекзат біз жұмсап үлгере алмаймыз неге жаңағындай ғой енді қол жетімсіздік бар ғой біріншіден не жетпейді жаңағы құрылғы жетпейді иә оны енді ашып жатыр біртіндеп бірақ мысалы былтырлары 20-шы жылы болды 21-ші жылдары КТ-ның жетпейтін жағдайы болды, біз оны біліп отырмыз, айтып отырмыз. Жаңағы айтқан бізде өңірлік штаб деген штаб бар осы мәмс мәселелері жөнінде. Сонда біз ол мәселені қойып та отырмыз. Облыс әкімінің орынбасары басқарады бізде өңірлік штабта. 2 айда, 3 айда бір рет жиналамыз. Ол мәселені айтып отырмыз. Сосын жаңағы айтқан ұйымдастыру мәселелерінде қиындықтар бар. Сондықтан бұны барынша шешу керек. Өйткені ақша тұр. Ақша жетеді. Ақшаның соның мысалы 20-21 жылдар жартысында жұмсаған жоқ ақшаны. Жылдың аяғында біз басқа мақсаттарға ол ақшаны жіберуге мәжбүр болды. Көрдіңіз бе? Иә. Иә. Қазалыз ба? Ал енді КТ-МРТ деген мәмс енгізілге дейін ол платный болған жағдай ол. Платный болған қызмет ол. Иә. Ол жалпы жұртқа қол жетімді болған жоқ ол. Иә, сонда біздің мәмс енгізгендегі негізгі халықтан рахмет алатын жеріміз осы жер ғой. Біз соны дұрыстап ұйымдастыра алмай жатқан жағдайымыз бар. Біз мойындаймыз оны. Иә. Оны мен жалғыз қорда айтып отқаным жоқ. Иә. Мен жалпы денсаулық сақтау саласындағы біздің ұйымдастыру мәселелері, оның ішінде мемлекеттік басқару органында бар. Оның ішінде поликлиникалардың бас дәрігерлері біз бәріміз жауаптымыз осы. Иә. Біз бәріміз барынша айтып, қайта-қайта жиналып осыны тездетіп шешудің амалын жасауға тырысамыз, бірақ қанша дегенмен өмір ғой енді. Иә. Мысалы поликлиникада емханада отырған сол ауруларға жолдаманы салып отырған азамат
Tek bir gana firma menen biz dogovorga oturamız. Başka firmada jumysymyz jok. Biz osogan gana jiberemiz. Eger ol firmanın jaňagy tek uhod başka mesele men buzulup kalgan bolsa, yani toktaýt degen söz bol. Al şun meninde Kazakstandagy hazırkı zamandagy biziň normativkimiz solay kurulgan. Kez gelgen istep turgan jer bolsa, kor menen kelişim şartı bolsa boldu. Jibere beru kerek. Aynaldırıp barlığına. Tüsündiňiz be? Kay jer bos, sol jerge. Tipti men aytar edim. Jakın jerdegi kalalar bolsa, jakın. Endi tez baru kerek boladı go misalga. 15 gün küte almayım deyip. 30 gün kütesin keyde misalga. 25 gün kütesin. Ol endi bukül alemdik praktika. Ol endi mına josparlı bolup kömek bolgandan keyin endi ol kütüge tura keletin bolup turat. Bırak ol endi ol durus jumys emes. Onu moyındawymyz kerek. Öytkeni men tek gana korda jumys isteýän adam emes. Men medisinalık hizmetti tutunup jürgen patsientpun go. Den sağlık jagdayyma baylanys. Meniň de agaýynym bar, bala şagam bar, tuusganym. Jagynda mesele. Endi sonra da akşa meselesi birinci kezekke çıkat. Onu moyındaw kerek. Aytady. 15 gün küte almaýtyn bolsaňyz, platnyy bar go, palan jerge kaýdyberin. Akşasyn töleseňiz boldy go deýdi mesela. Ol endi ana jeke firmalar var go, osy hizmetti usunyp otyrgan. Olar toolar, JŞS-tar. Olardyň negizgi alga goýan maksaty payda tabu. Gördüňiz be? Kazakstandagy zaňnamalyk ahwal sonday. Siz bolgan jaňa bir tosqol koy almaysyz. Gördüňiz be? Sonuçta olay aýtat. Akşasyny töleseňiz, bugün ak tüsürip berin diýip, tüňkü saat 2-de kele goýuňuz diýip. Tüňkü saat 2-de barasyz, tüsürip berin. Boldy, ketedi. Sosun ertegine sosun aýtat. Osunday, osunday. Платныйга айтсак, бирден түшүрө коёт дагы. А мына неге келген? Типти мына дискилерди колго берүү үчүн 500 теңге, 1000 теңге, 2000 теңге алуу фактылары бар экен. Биз осунун баарын маселени коюп, ошо чечүү жолундамыз азыр. Неге ол олай болуу керек? Ол жарнасын төлөсө, акчасын төлөсө, мамистин ичинде сактандырылган болсо, ол нормативкеде көрсөтүлгөн перечиндин тизиминде көрсөтүлгөн hizmetlerin bärin ol tegin alıp gerek go. Kordun aktivitelerinin esebinden. Gördünüz be? Sol ortada endi soňky 30 ýyldan içinde ne bir mesele boldu? Bizim mentalitetimiz özgördi go Bekzat, bilesin go. Bizde jaňagynda urwat etip galyp, ayak astynan akça jasay salyp degen mesele öte katty damygan. Sol adamlardan kysylyp turganyn paýdalanyp, sonday bir nechisti na ruku deýmiz go endi orusça aýtganda. Kazakça aytkanda endi kişkene jana köşümdün qorası örtense qoyumdun basın üytip alayın dep jürüp. Sonday meseleler endi ol bar, ömür bolgasın ol da kezdeset. Munun bäri arine halktyň renjüwine alıp kelet. Ol renjüwi durus. Biraq endi biz endi arş şagym menen jumys istep oturmyz go. Biz körüp oturmyz onun dinamikasyn. Jalpy arş şagym bolsa jaksy aýtdyňyz. Solardyň deni qay sypatda kelet sizlerge? Negizgi deni men sizge aytar edim. Со ұйымдастыру мәселелерінде ол барлық мәселе. Сосын көбісі сол тұста, ол құрттында. Сосын арыз шағымның бәрі қазір мына тіркелген халқы бар емханаларының деңгейіне ауысты ғой. Қазір ана стационарға ол арыз шағым ондай жоқ бұрынғыдай. Бұрын стационарға көп тұғын. Қазір стационарларға, стационарлар бір жағынан тартылып өздерінің несіне келді жобасына. Өйткені әрбір жіберген қателігі үшін олар айыппұл төлейді ғой. Айыппұл деген ол ақша ғой енді экономикалық ықпал ету шарасы деп айтамыз ғой. Ол қалтаға ұрғаннан кейін олар ол жаңағы айтқан дефектілердің ақауларының болмауына қатты жұмыс істеп жатыр. Бұндағы жұмыс істеу қиын болып тұрған қазір емханалар. Неге? Өйткені емханаларда 30 мың, 50 мың, 60 мың халық бар. Халық бар, иә. 30 мың, 60 мың халық айналдырған бір ғимаратқа келіп, ол мәселесін шешеді дегенге мен өз басым сенбеймін ғой. Ол міндетті түрде затор болады. Сосын халықтың поликлиникаға келетін түске дейін ғой келетін. Ауруханадан түске дейін келеді ғой поликлиника. А түске дейін оны ана жерде 30 мың халық, оның пәленбай мыңы келеді. Оның бәрін жағдайын жасап істеу деген ол мүмкін шаруа емес. Сондықтан мемлекеттің қазіргі зарлап атқаны, айтып атқаны қазір біздің саладағы нелерге, чиновниктерге. Президенттің айтып атқанда осы мәселелерді бөлу керек. Бөлу керек. Аз-аздан кылуу керек. Ана бир неде участокто мисалы 1,5 миң адам болуу керек. Казыркы стандарт боюнча. Бурун совет өкмөтүнүн кезинде 2,5га дейин баратын.
2000, 2200, 2300. Каз 1500 кыл дейт. 1500ден асырма дейт. Сосын 10 минуттун ичинде ана халык аура калса, онак мен жүрүп баратын жерге акелип сорага аш дейт. Поликлиниканын филиалын, башкасын, анаусун, мынаусун участогун аш дейт. Ана 30 000, 40 000, 50 000 мен Актауда жумуш истедим, Маңгыстау облусунда. Маңгыстау облусунда 100 000 халык тиркелген поликлиника болду. Энди ал орада практически орада менеджмент сондай жерлерден келип чыгат ғой сонда. Ол чекиликтин бары. Өткөни көп қой. Топырлап келген адам, оның бәрінің нервісі бар, ауырып келген адам. Ол енді өзіңіз көзіңізге елестетіп көріңіз. Қаншалықты ол денсаулық сақтау саласына рахмет айтпайды ғой ол. Енді тағы бір байланысқан көрерменіміз бар екен, сауалын тыңдасақ. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Мәңгі жүйесіне қатысты өте маңызды ақпараттар айтылып жатыр. Енді мен өзімді мазалап жүрген сұрақты қойсам сізге. Қазір жүктімін, аяғым ауыр, енді тіс ауруы қазір мазалап жүр. Осы тіс ауруына қатысты мәңгі жүйесі арқылы біз емделуге мүмкіндігіміз бар ма? Болса соның жолдарын айтып жібересіз бе? Рахмет. Жүкті әйелдер есепке тұрса болды, емханаға есепке тұрса. Ол автоматты түрде сақтандырылғандардың санатына енеді ғой. Енеді. Мемлекет ол үшін ақша төлейді. Мемлекет ақша төлейді. Ол тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемінен де ала береді. Мәмістен де ала береді. Яғни орада ана қызмет алған қызметтеріне ақы төлеу деген проблема жоқ. Балалар да солай ма? Балалар да солай. 18 жасқа дейінгі балалар өзі 16-15 не бар жеңілдік алатын. Соның ішіне кірсе ол азаматтар тіпті ойланбаса да болады. Енді жаңа хабарласқан жүкті келіншек тіс емханаларына барады. Жүкті келіншекке қандай ем қажет болады? Барлығында алуға болады. Иә, ол ТМКК-ның есебінен бола ма, мәмістің есебінен бола ма? Ол екі жағы да бірдей тең. Иә, оған ешқандай жаңағындай тоқтам жоқ. Иә, пожалуйста. Енді осы мәмістің жарнасы жыл сайын өсіп жатыр. Биыл 3% шатаспасам. Келесі жыл 4%, одан кейінгі жыл 5%. Бұл қандай мақсатта қосылып жатқан пайыздар жалпы? Негізінен заң қабылданған кезде бұл жаңағы айтқан пайыздық мөлшерлеме. Енді ол есептеу объектісі дейміз. Иә, есептеу объектісі әртүрлі. Мысалы, жұмыс істейтін адамдарда ол айлық жалақыдан алады. Иә. Енді жұмыс істемейтін адамдар болатын болса, мысалға, оны ана минимальный зарплат дейміз ғой енді. Ең аз мөлшерінен алады. Немесе МРП дейміз ғой, мысалы, минимальный расчетімен. Содан алады. Сондай бұл нелер пайыздық мөлшерлемелерді негізінен 15 жылғы бірінші заңда ең төменгі мөлшер 7%-дан басталатын. 7%. Өйткені біз негізгі жаңағы көшіріп алған жүйенің несі елдер Шығыс Еуропадағы елдерден алдық. Германия бар, сосын Шығыс Еуропа елдері. Осы елдердегі қабылданған жүйені біз өзімізге алдық. Енді оны көшіре салдық деп айтуға болмайды. Оны өзімізге, елімізге адаптация жасап, лайықтап, сөйтіп алынған дүние ғой. Сондағы заңда бұл 7%-дан басталатын тұғын. Өйткені актуарный расчет деген ұғым бар. Актуарлық есептелер. Оны математиктер жасайды. Сол математиктер мына мәміш жүйесі қай кезде тиімді жұмыс істейді деген кезде сол актуарлық есептемелер дайындап береді. Сол актуарлық есептемелер бойынша Қазақстанда 7%-дан бастап ары қарай кете береді. Мысалы, Германияда мысалы 21-25%-ға дейін пайыздық мөлшерлемелер. Соны есепке алып, ең минимальныйын алған ғой енді математиктер, өздерінің расчетін берген. Сол 7%-дан басталып, бірте-бірте көтерілетін болған. Бірақ енді кризис келді, басқа болды, анау болды. Әлеуметтік жағдайымыз төмен болды. Біздің айлық табысымыз төмен ғой енді, оны кірісіміз да енді. Еуропамен салыстыра алмаймыз. Оны салыстыра алмаймыз. Соныменен мынау бизнес қауымдастық бар. Неправительственный организациялар, белсенділер, сол кісілермен билік бірге отырып қайта-қайта, әсіресе атамекен көп жұмыс жасады бұл жерде. Қайта-қайта осы келіссөздерге келіп отырып, сол жаңағы айтылған 1%-ға түсті ғой сол 7%-дан. Көрдіңіз бе? Орысша айтқанда не от хорошей жизни деген сөз ғой енді оның барлығы. Бірақ ертең осылай көтеріп-көтеріп бізді де сонда 20-21%-ға апарып тастамай ма? Ол біздің мемлекеттің жағдайына байланысты.
Onu жаңа айтқан сай әл-ауқаты өссе мүмкін. Өссе мүмкін, иә, өссе мүмкін. Өйткені сіз үйтіп көтермесеңіз, ол самодостаточный болмайды. Неге? Өйткені біз байқап отырған қымбат, қымбатшылық барлық салада да бар ғой. Медицинада жоқ деп сіз айта алмайсыз ғой. Қайта медицина деген өте қымбат дүние ғой. Ең қымбат дүние. Ол ең қымбат дүние. Бүкіл әлемнің медицинасының тарихын оқып қарасаңыз, былай обзор шолып жазсаңыз, көресіз. Мысалға тісті емдеу, жаңа тісті салу, жаңағы ортопедия жасау қызметі бүкіл әлемде еш уақытта бюджет немесе мына қордың есебінен болған емес. Өйткені ол жаңағы айтылған қымбат дүниелер оның барлығы да, иә. Сондықтан, жаңа 1%, 3% деген ол шарасыздықтан жасалған дүние. Иә. Енді бір елді елеңдететін тағы бір сұрақ бар. Осы мәмске жарна пулын төлеп бірақ жыл сайын емханаға бармайтын, ешқандай медициналық көмек алмайтын азаматтардың қаржысы қайда кетеді жалпы? Иә. Оның бәрі орта қазанға түседі. Жаңағы айтқан жауапкершілік дедік қой. Иә. Үш жақты жауапкершілік. Бәрі орта қазанға түседі. Соған мұқтаж жандар соны пайдаланып емделеді. Сонда сіз отандасыңыз үшін беріп отырсыз ғой. Ешқайда кетіп қалмайды. Иә, қазақстандықтың игілігіне жұмсалады. Сол сізді алайық. Yeah. Сіз жас адамсыз, ондай ауырмайсыз мысалы. Бірақ төлеп жатсыз ғой. Иә. Yeah. Пәленбай ақша жиналып жатыр. Оны мысалыға ол ақшаның барлығы сіз айтуыңыз мүмкін. Мен жеке шот қылып ашып, мен неге пайдаланбаймын деп айтуыңыз мүмкін де. Иә. Енді болашақта Қазақстанның болашағы жарқын болсын енді. Алладан сұрайық соны. Егер болашақта мемлекеттің деңгейі күшті болып, күшті жағдайға келсек, ол да мүмкін болуы мүмкін. Ықтимал, иә. Бірақ дәл қазіргі жағдайда біз бүкіл әлем болып жиналып, өзіміздің ауруымызға жаңа ақшаны қосылып беріп жатырмыз ғой. Асар ғой, көрдіңіз ба? Иә, иә. Асар есебіндегі мәселе. Бұны айтады, персонализированный, дербестендірілген шоттар ашылмайды. Орта қазанға түседі. Яғни, бай адамдар, кедей адамдарға көмектеседі, дені сау адамдар демкәс адамдарға көмектесіп жатыр деген мағынада. Yeah. Ол ешқайда да кетпейді. Оның бәрі ұлттық банктегі арнайы шотта жиналады. Сосын оның қолданылатыны тек медициналық көмекке ғана қолданылады. Басқа мақсаттардың бәрін кесіп қойған жан-жағының бәрін. Ешқайда жібермейтін қылып сөйтіп қойған. Тек бірақ мәселе бар, қордың өзінің аппараты бар ғой енді. Иә. Yeah. Yeah, адамдар бар онда, дүние мүлкі бар. Соны ұстап тұруға 1% бола ма? 2% бола ма? Оны мемлекеттің жаңа үкіметі жылда бекітті. Мына пайыздан аспайсың деп, соның ішінде ойнайсың деп те, иә. Соныменен жаңағы қор сол шекті сома ғой енді ол. Yeah. Соның асып кетпейсіз, соның ішінде ойнайсыз ғой енді. Енді қиындықтар бар енді. Біз енді бұрада енді халықтың алдында мен арышағым айтпай ақ қояйын. Бірақ ең жаңағы арзан қызметтерді пайдаланамыз біз. Ең арзан машиналарды мінеді біздің лауазымды тұлғалар, біз емес қой енді. Иә. Yeah. Иә, yeah, жаңағы компьютерлік нелер бар, техникалар. Yeah. Біз жалғаламыз оны даже. Оны басып бүтін сатып алуға да біз не можем себе позволить, yeah. Осы айтқанда. Қаражат бөлінбейді ғой. Өйткені халықтың жағдайын көріп отырмыз ғой. Иә, yeah, сондықтан енді есіңізде бар шығар. Осыдан 1-2 жыл бұрын біздің қордың бір басшысын әйеліне пәленбай машина алып беріпті, анау мынау деген әңгіме болды, басы дауға ілінді. Білесіз ғой. Енді бұның біздің медицина қатысы жоқ, бірден айтайын. Бұл енді 11 жыл бұрынғы бір скриншотты тауып алып, сөйтіп жасаған мәселе. Енді ол адамдардың арасындағы бір-бірімен қарым-қатынасы дұрыс болмаған болу керек. Бірақ айналып келгенде қордың азаматтары барынша минимальный ақшаға қорды содержать етіп, халыққа көп ақшаны шығару керек. Аға, енді біздің уақытымыз, тікелей эфирдің уақыты білесіз шектеулі. Иә, иә, иә. Бір халыққа қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Мысалы, аршағы болса не істеу керек? Қазақта керемет сөз бар. Жалпы бас ауыр балтырсыздамайтын адам жоқ. Иә. Иә. Сондықтан үш күндігін ойламаған еркек еркек емес, үш жылдығын ойламаған еркек еркек емес, үш күндігін ойламаған әйел әйел емес деген бір сөздер бар. Сақтансаң сақтайым деп сондай мәселелер бар. Но қалай болғанда да мемлекет осындай заң қабылдағаннан кейін, осындай жүйені қабылдағаннан кейін мемлекетте қабылданған ойын тәртібіне бағынып, барынша өзімізді осындай тәуекелдерден аман сақтау керек. Ол үшін
сақтандырылуымыз керек. Жалғыз өзіміз ғана емес, мен әсіресе осы ер азаматтарға көбірек осы жүгініс жасайын. Біз ер азаматтарымыз, біздің мойнымызда жауапкершілік бар. Біз өзіміздің отбасымыз бар, балашағамыз, жұбайымыз бар, біздің әкешшеміз бар, үлкен кісілер болуы мүмкін. Біздің ағайын бауырларымыз бар. Соның ішіндегі жағдайы келмейтін азаматтарға көмектесу керек. Рахмет, бүгін студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Қадірменді көрермен, тікелей эфирдегі уақытымыз осы жерден тәмам. Болашағымыз баянды болай.